Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі номер үшінші дәрісіміздің тақырыбы статикалық ансамбль. Бүгінгі сабақта қарастырылатын сұрақтар. Бірінші, термодинамикалық жүйелердің статикалық ансамблі туралы түсінік. Екінші сұрақ, ансамбль бойынша орташа мен уақыт бойынша орташаны анықтау. Үшінші сұрақ, эргодикалық гипотеза, флуктуация. Төртінші сұрақ, кездейсоқ шамалар корреляциясы. Бесінші сұрақ, биномдық үлестірілу. Алтыншы сұрақ, Пуассон үлестірілуі. Жүйенің макроскоптық қасиеттері туралы мәліметтерді динамикалық, ұқсас жүйелердің ансамбльдерін зерттеп алуға болады. Статикалық физиканың іргелі заңдарын Гибс 1901 жылы тағайындаған. Ал Нейман 1927 жылы бұл заңдарды кванттық статистикалық механика үшін жалпылаған. Теорияның іргесін құрайтын Гибстің үлестірілуі ол әртүрлі физикалық жағдайда жүзеге асырылатын күйлерде жүйелердің болуының ықтималдықтарының тепе-теңдікті үлестірілуін анықтайды. Гибстің үлестірілуін сипаттау үшін статикалық ансамбль деген ұғым ендірілген. Гибстің ансамблі макроскоптық жүйелері бірде болатын шексіз сан жүйелерден құралады. Статикалық ансамбльде макроскоптық күйлері бірдей болатын саны өте үлкен көп бөлшекті бірдей физикалық жүйелер жиынтығын айтады. Бұл жағдайда жүйенің микроскоптық күйлері әртүрлі болады, бірақ олардың жиынтығы міндетті түрде жүйенің микроскоптық күйін анықтайтын параметрлердің мәндеріне сәйкес болуы қажет. Статикалық зерттеудің мақсаты орасан сан бөлшектерден немесе элементтерден тұратын жүйенің макроскоптық қасиеттерін бейнелеу және түсіндіру. Статикалық жүйелердің макроскоптық қасиеттері орташаланған шамалар ретінде анықталады. Физикалық шамалардың орташа мәндерін есептеудің маңызы статикалық физикада өте зор. Ол теорияның негіздерін эксперименттік дәлелдеуге мүмкіндік тудырады. Өте көп жүйелер бөлімшесінен тұратын жүйелердің күйлерінің орта мәнін оның тек ең ықтимал макро күйі анықтайды. Егер N бөлімшелер саны шексіз көп болса, яғни N шексіздікке ұмтылатын болса, онда жүйенің күйінің флуктуациялары латынның тербелу деген сөзінен шыққан 0-ге тең болады. Жүйенің координаттары мен импульстерінің функциясы болатын микро күйінің траекториясы бойымен уақыт бойынша орташасы физикалық кеңістіктің кейбір кеңістіктер бөлімшелерінің орташасына тең деп есептеледі. Жүйенің уақыт бойынша эволюциясын зерттеудің орнына өзіне ұқсас жүйелер бөлімшесінің жиынтығын зерттеуге болады. Демек, уақыт бойынша орташалаудың орнына ансамбль бойынша орташаландыруды қарастыруға болады. Мұндай болжауды алғашқы ұсынған Гибс. Бұл жорамал эргодикалық гипотеза деп аталады. Тәжірибеде байқалатын шамалар ансамбль бойынша орташаланған мәндері арқылы есептеледі. Мысалы, статикалық ансамбльдің И жүйесіндегі бөлшегінің координатын XI, ал оның квадратын XI квадрат деп белгілейік. Онда NA жүйелерден тұратын ансамбль бойынша X квадраттың орташасы келесі теңдеумен анықталады. Бұл теңдеудегі
А көрсеткіш ансамбльге қатысты. Егер әр жүйе N ұяшықтан тұрады десе, ал N-а ансамбльдегі жүйелер саны N-нен едәуір үлкен болады, онда N-а-G, G ұяшығында бөлшек орналасқан ансамбльдер саны. Бөлшектің G ұяшықта болу ықтималдығы мынаған тең. Яғни P-G тең N-а-G бөлінген N. Сондықтан, XI-дің квадратының қосындысы, I тең бірден N-аға дейінгі. I тең бірден N-аға дейінгі N-а-G XI квадратының қосындысына тең болады. Мұндағы XG, G ұяшықтың координаты. Ал N-а-G, G ұяшығында бөлшек орналасқан ансамбльдегі жүйелер саны. N – статистикалық ансамбльдің әр жүйесіндегі ұяшықтар саны. Осы өрнектерді ескерсек, алғашқы теңдеуді мына түрде жазамыз. Ал мұндағы PG – бөлшектің G ұяшықта орналасу ықтималдығын береді. Бөлшектің күйінің өзгерісін көп уақыт аралығында тіпті T0-ге ұмтылған кезде байқаймыз. Және осы уақыт бойынша X-тің T-ға байланысты функциясы координатының квадратының орташасын есептейік. Онда теңдеу бойынша X-тің уақыт бойынша орташасы былай анықталады. X орташа квадраты тең шек T0-ге ұмтылған кездегі 1 бөлінген T интеграл 0-ден T-ға дейінгі X квадрат T dt. Бұнда бөлшектің XI at T координатасы оның бір ұяшықтан екіншісіне түскенде секірмелі өзгереді деп, онда I секірмеде бөлшек delta T уақыт ұяшықта болуын ескеріп, келесі теңдеуді жазамыз. Мұндағы M секірмелер саны, ал I 1, 2 және M-ге дейінгі бүтін сандар. T уақыт ішінде болатын. Демек, delta T-дің I1-ден M-ге дейінгі аралықтағы қосындысы үлкен T-ға тең болады. Егер T шексіздікке ұмтылатын болса, онда бөлшек бірнеше рет әр ұяшыққа түсуі мүмкін. Демек, мысалы, G ұяшықта ол мерзім болуы мүмкін. Сондықтан T тең T-G-дің G1-ден N-ге дейінгі қосындысы. Мұндағы N ансамбльдің әр жүйесіндегі ұяшықтар саны, ал G бірден бастап N-ге дейінгі бүтін сандар. Сонымен осы айтылғандарды ескерсек, теңдеуді келесі түрге келтіреміз. Ал мұндағы PG T0-ге ұмтылғандағы шек T-G-дің T-ға қатынасымен анықталады. Және ол бөлшектің G ұяшықта болуының ықтималдығын береді. Осы айтылғандарда PG орташаның PG-ге тең екенін ескеретін болсақ, онда X квадрат орташа A бойынша X квадрат орташа T-ға тең болады. Демек, тепе-теңдікті құбылыстар үшін өлшеу уақыты шексіздікке ұмтылса, фазалық кеңістіктегі уақыт бойынша орташалар ансамбль бойынша орташаларға тең болады. Бұл болжауды эргодикалық гипотеза деп атайды. Эргодикалық гипотезаның маңызы зор.
эргодикалық шарттардың орындалуы тәуелсіз көп санды эксперименттер жүргізіп, стационарлық процестің орташа мәндерін тапқанша, оның орнына кейбір жалғыз оқиғаның уақыт бойынша орташасын есептеуге болады. Орташа квадраттық ауытқудың квадрат түбірі келесі теңдеумен анықталады. Орташадан ауытқудың өлшеуші болады, оны дельта деп белгілеп, x шаманың флуктуациясы дейді. Яғни флуктуация дегеніміз латынның тербелу деген сөзінен шыққан. Демек, дельта келесі теңдеулермен анықталады. Ал мұндағы x квадраттың орташасы, x шаманың квадратының орташасы. Ал x орташаның квадраты осы шаманың орта мәнінің квадраты. Қандай да бір шаманың орташасынан кездейсоқ ретсіз ауытқуын жалпы жағдайда флуктуация деп атайды. Термодинамикалық тепе-теңдікке сәйкес жүйенің күйін сипаттайтын шамалардың орташасынан кездейсоқ ауытқулары флуктуациялар болады. Макроскоптық термодинамикада жүйе тепе-теңдіктегі жеткенде ондағы өзгерістер абсолютті тоқтамайды. Тепе-теңдік күйдің төңірегінде ретсіз тербелістер тыйылмайды. Демек, шамалардың үлкен-кішілі флуктуациялары байқалады. Макроскоптық жүйенің термодинамикалық бейнелеуінде бір шама тек екіншіге ғана тәуелді болмай, тағы да басқа шамалар немесе белгісіз факторларға тәуелді болуы мүмкін. Шамалардың арасында функционалдық байланыстан басқа да тәуелділіктер кездеседі. Осы жағдайда корреляция латынның арақатыс деген сөзінен шыққан термині қолданылады. Ықтималдықтар теориясында корреляцияның сандық өлшеуші ретінде 2xg және xi кездейсоқ шамалардың сызықтық байланысын анықтайтын корреляция коэффициенті, ал кездейсоқ процестер үшін корреляция функциясы деген алынады. 2x1 және x2 кездейсоқ шамалардың математикалық үміттері ai, m орташа көбейтілген xi және дисперсиялары сигма и квадрат мына теңдеумен анықталады. Олай болса, корреляция коэффициенті былай анықталады. Яғни, REG тең REG X1, X2 бойынша тең M орташа XG-дан AG-ды алып тастаймыз, және оны сигманың сигма G-ға бөлеміз. Мұндағы REG 2XC және XG шаманың арасындағы корреляция коэффициенті. Егер N тәуелсіз сынақ сандары жүргізілгенде, А оқиға M рет байқалса, ал қалған N-M ретте оған кері А оқиға түссе, онда PMM бойынша ықтималдықты биномдық үлестірілуі немесе ықтималдықтардың үлестірілуінің биномдық заңы деп атайды. N сынау кезінде осы оқиға M рет байқалып, N-M рет байқалмайтынның ықтималдылығы келесі теңдеумен анықталады. Ал PVM анықталатын теңдеу көптеген нақты мәселелерді шешу кезінде P мәні өте кіші жағдайда PVI ықтималдықты есептеу қажет болады. P немесе Q мәндері кішкене болғанда PNM ықтималдықтарды есептеудің асимптоталық теңдеуін ұсынған Пуассон. Сондықтан бұл өрнек Пуассон үлестірілуі деп аталады. PNM ықтималдықты N шексіздікке ұмтылғанда мына түрде жазамыз. Яғни PNM тең M-нің N дәрежесі бөлінген M факториал көбейтілген N-нің минус M дәрежесі.
Осы теңдеу ықтималдықтар теориясында Пуассон заңы немесе ықтималдықтардың Пуассон үлестірілуі деп аталады. Енді қорытындылай келе бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ статикалық ансамбль дегеніміз не? Екінші сұрақ эрготикалық гипотезаны тұжырымда. Үшінші сұрақ Пуассон үлестірілуі деп нені айтады? Төртінші сұрақ флуктуация дегеніміз не? Бесінші сұрақ корреляция коэффициенті нені анықтайды? Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.